Бүгін Экспо көрмесінің аумағында Иордания корольдігінің ұлттық күні аталып өтті. Араб мемлекетінің музыка ансамблі өздерінің түрлі аспаптарында дәстүрлі әуендерін ойнап, жұртшылықты тамсандырды. Салтанатты шарадан кейін шақырылған делегациялар Иордания павильонын аралады. Ғимаратта елдің өнеркәсіп, ғылым және ауыл шаруашылығы, энергетика салаларындағы жетістіктермен танысуға болады. Айта кетейік, қазіргі таңда Иорданияда баламалы энергия көздері қарқынды дамып келеді. Үкімет мұнай, газ сынды табиғи ресурстарға деген тәуелділікті жоюға бар күшін салып жатыр. Осыған орай елде жасыл дәліз бағдарламасы қабылданды. Нәтижесінде 2020 жылға дейін баламалы энергия көлемін 20%-ға дейін арттыру жоспарда бар. Болашақ энергиясы деп аталатын халықаралық көрмеге қатысу мүмкіндігі Иордания үшін үлкен маңызға ие. Біз елімізде баламалы энергетика көздерін дамытып жатырмыз. Себебі табиғи ресурстар қоры шектеулі, келешекті ойлайтын кез келді. Сол үшін шетелден де қомақты инвестиция тарттық. Қазір Иордания Хашимит корольдігі осы салада таяу шығыс пен Солтүстік Африка аймағындағы көшбасшылар қатарында.